Еліміздің бірқатар өңірінде электр энергиясы тапшылығы байқалып, нағыз керек сәттерде жарықты өшіріп жатыр. Мысалы, Қызылорда, Шығыс Қазақстан облыстарында. Электр энергиясын таратушы ұлттық оператор КЕГОК қысымның жоғарылауынан апат болады деп алаңдайтындарын ресми мәлімдеді. Биыл 10 айда былтырғы сол уақытпен салыстырғанда электр энергиясын тұтыну оңтүстікте 11,6%-ке, солтүстікте 5,7%-ке, батыста 7,5%-ке артқан. Ал өсім бірінші кезекте цифрлық майнингпен айналысатындардың көбеюінен деп түсіндірді. Майнинг өте күрделі алгоритм арқылы жаңа электрон монета өндіру процесі. Мұнымен айналысатын майнерлер криптовалюта шығарып табыс табады. Бұл іске аса қуатты компьютерлер, жылдам істейтін интернет және өте көп электр қуаты қажет. Майнерлердің арасында майнингпен астыртын айналысатындар да бар. Үкімет аса көп мөлшерде заңсыз тоқ пайдаланып, ахуалды ушықтырып отырған жасырын майнерлермен күресу керек деп айтады. Бұған дейін де айтқан, бірақ ешқашан нақты мәлімет берген емес. Расында заңсыз түрде жұмыс істеп жатқан майнер аз емес көрінеді. Олар бұрын ашылған зауытты бүркеніп, ғимарат ішіне керекті техниканы қойып, өте көп электр энергиясын пайдаланып, тәулік бойы тоқтаусыз криптовалюта өндіреді. Оларды ешкім білмейді. Айтып тұрғанымызда билік сұр майнерлермен күресу керек дейді, бірақ қалай күресетіндерін тарқатпайды. Энергетика министрі Мырзағалиев те сүйдеді. Министр осы аптада Жамбыл облысында кеңес өткізгенде Жамбыл ГРЭС-і 3-ші блокты қосуға дайын екендерін айтқан. Мырзағалиев 4-ші және 5-ші блоктарды қалпына келтіруге тапсырма берген. Сонымен бірге тұрғындар, әлеуметтік нысандар тоқсыз қалмасын депті. Енді жалқы алып қарасақ, Алматыда бірнеше кәсіпорын электр энергиясының шектелуіне байланысты жұмысын тоқтатуы мүмкін. Мысалы, металл өнімдерін шығарумен айналысатын компания. Энергия тасымалдаушы және КЕГОК компаниясы бізге берілетін электр энергияны 50%-ға шектеді. Мұндай жағдайда Қазферроболат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысы іс жүзінде тұралап қалады. Негізгі өндіріс тоқтайды. Соның салдарынан жүздеген адам ақысыз демалысқа кетуге мәжбүр болады. Бюджетке салық түспейді. Ал кәсіпорын экспорттық келісім шарт бойынша міндеттемелерін орындамағандықтан айыппұл алады. Деген Қазферроболат компаниясының власт сайтына жіберген хабарламасында. Сонымен бірге энергия шектеулеріне байланысты қала мен облыстағы жалпы саны 14 аурухананы оттегімен қамтамасыз ететін цехтің жұмысы да тоқтатылатынын ескерткен. Жалпы электр тапшылығы Алматы, Түркістан, Қызылорда, Шығыс Қазақстан облыстарында, Шымкент пен Алматы қаласының кейбір аудандарында байқалған. Жұрт әлеуметтік желілерде 1991-92 жылдарға қайтып келдік пе, не болып жатыр өзі деп жазып жатыр.